Қазақстандағы көліктердің саны миллионнан асты. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше елімізде тіркелген машинаның 87,9 пайызы женіл көліктер екен. Олардың саны 4 миллион 472 мыңнан асты. Ел аумағында 507 мың 547 жүк көлігі бар болса, 105 505 автобус жүрін. Ал женгіл көліктердің 4 миллионнан көбі бензинмен жүрсе, 364 мүн көлік дизел құяды. Тоқпен жүретін темір тұлпарлардың саны жыл сайын көбейіп, 5342 жеткен. Сонда Қазақстанда ескі көліктердің саны әлі де көп. Яғни, әрбір екінші автомобил 20 жылдан артық қызмет еткен. Олардың саны 2 миллион 400 мүн. Ал жаңадан шығарылған машиналардың саны 500 мүнға да жетпейдекен.